Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан зерттеу университетінің 80 жылдығы аясындағы шаралар легі әлі де жалғасуда. Нақ осы білім ордасының атымен аталатын колледж ұжымы волейболдан турнир ұйымдастырып, 9 команданың ішінен дүлдүлдерді анықталды. Техникалық және кәсіптік білім беру мекемелерінің оқытушылары арасында өткен байрақты бәсеке Буровесник спорт кешенінде ұйымдастырылды. Турнирге Шымкент және Түркістан облысына қарасты білім беру мекемелерінің оқытушылары қатысты. Волейболдың жарысы өтіп жатыр. Бұл да осы 80 жылдықтың аясында бұл колледждер негізінен ойлаймыз енді спорт бұл денсаулық кепілі ені сауығы барлық маманда болып шығасын керек жақсы енді азамат болып шығасын елімізге пайдам да тиеді сол сияқты осындай жарыстар көбірек бола берсін дейміз. Спорттық шараға жалпы жиыны 9 құрама команда қатысты. Сайысты өткізудегі негізгі мақсат ұстаздар арасында салауатты өмір салтын насихаттау, әр жастар арасында бұқаралық спорт түрлерін қалыптастыру болатын. Әр команда 6 адамнан жасақталды, нәтижесінде тартысты ойын өрнегін көрсеткендер жеңіс тұғырына шықты. Қарсыластарына шаң қаптырған Түркістан облыстық индустриалды құрылыс колледжі бірінші орын иеленді. Ал әріптестерін достық қарым-қатынасты нығайту үшін ойын алаңына шақырған Мұхтар Әуезов атындағы колледж ұстаздары жүлделі екінші орынды місе тұтса, үшінші орынға Шымкент аграрлық колледжі тұрақтады. Жеңімпаздарға арнайы дипломдар мен бағалы сыйлықтар табыс етілді. Руслан Қалмырзағызы, Нүркен Жалбиев, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.